Әр апта сайын Sports Nation бағдарламасы сіздерді қазақстандық және әлемдік спорттағы басты оқиғалармен таныстырады. Біз әрі спорттық жарыстарды көрсетіп, әйгілі кейіпкерлермен сұхбаттасып, еліміздің ең таңдаулы алаңдарының есігін айқара ашамыз. Бүгінгі бағдарламада біз баскетболдан Қазақстан ұлттық құрамасының әлем біріншілігіне қатысу мүмкіндігін талқылаймыз. Сондай-ақ Сидней олимпиадасының чемпионы, мәжіліс депутаты Ольга Шишиганамен сұхбат құрып, жас хоккейшілердің жаттығу бағдарламасымен танысамыз. Алдымен аптаның басты жаңалықтарына қысқаша тоқталайық. Қазақстанның Астана Арланс клубы дүниежүзілік бокс сериясының 8-ші маусымын ірі жеңіспен бастады. Жерлестеріміз ресейлік Патриот боксинг тим командасын 5-0 есебімен тізе бүктірді. Ілияс Сүлейменов, Ділмұрат Мәжитов, Нұрбол Альтаев, Әбілхан Аманқұлы және Теміртас Жүсіповтер өз жекпе-жектерінде қарсыластан басым түсті. Естеріңізге салайық, Астана Арланс турнирдің өткен маусымында жеңіске жеткен болатын. Футболдан Қазақстан ұлттық құрамасының қақпашысы Давид Лория енді Ақтөбе клубының намысын қорғай. Тәжірибелі кипер соңғы 3 маусымда Ертісте ойнаған еді. Давид Лория ұлттық құрама қатарында 45 матч өткізген. Бұл қазақстандық қақпашылар әлі қол жеткізбеген үздік көрсеткіш. Хоккейден Қазақстан чемпионатының плей-офф кезеңіне өткен барлық командалар белгілі болды. Біріншілік жеңімпазы Номад хоккейшілері Рудныйдың Горнягымен кездеседі. Ал Ертіс келесі кезеңге берілетін жолдаманы Көкшетаудың Арланымен сарапқа салады. Астанада қысқа раллидің соңғы кезеңі аяқталды. Елордада спорт көліктері ең ұзақ, әрі қиын жолға шыққан болатын. Жарыс қортынысы бойынша астаналық экипаж Нұрпейіс Қонысбаев пен Денис Аксенов тұғырға көтерілді. Ал алматылық Петр Бородин мен Роман Чепрасов мәреге екінші болып жетті. Әрі қарай баскетболдан Қазақстан ұлттық құрамасының әлем біріншілігіне іріктеу кезеңіндегі ойындарына шолу жасаймыз. Қазақстан ұлттық құрамасы өз алаңындағы ойындар сериясын Д-тобының көшбасшысы ретінде бастады. Өткен жылдың күзінде Михаил Карпенко жаттықтыратын біздің баскетболшылар алдымен Қатардан, содан соң Ирактан басым түскен. Бұл жолы қонаққа анағұрлым мықты қарсылас Иран құрамасы келді. Осыған дейін қазақстандық спортшылар FIBA ұйымдастырған додаларда олармен 6 мәрте кездесіп, екеуінде ғана жеңіске жеткен. Қазір үлкен міндеттерді шеше алатын құрама жасақталды. Біздің топтан шығуға мүмкіндігіміз бар деп есептеймін. Мен топтық кезеңінен шығып, турнирді жалғастыратынына 99% сенімдімін. Көпшілік күткендей, қазақстандықтар үшін Иран құрамасымен болған ойын оңайға соқпады. Алғашқы екі периодта Михаил Карпенко жаттықтыратын жігіттер қарсыластарымен терезесі тең өнер көрсетті. Алайда ирандықтар өздерінің Азиядағы үздік командалардың бірі екенін тағы бір дәлелдеді. Қорытынды есеп 54-57. Кездесу Иранның жеңісімен аяқталды. Бұл қазақстандық спортшылардың іріктеу кезеңіндегі алғашқы жеңілісі. Сондықтан Қатармен болатын келесі ойынның қаншалықты маңызға ие екені айтпаса да түсінікті. 3 күннен кейін Қазақстан ұлттық құрамасы Қатарды қабылдады. Кешенге 5000-нен астам жанкүйер жиналып, біздің жігіттерге қолдау көрсетті. Паркет иелері ойынның бірінші бөлігінде ғана қарсыласқа жол берді. Онда да 1 ұпай айырмасымен. Ал қалған уақытта қазақстандық баскетболшылар қатарлықтардың адымын аштырмады. Қазақстан ұлттық құрамасының капитаны Рустам Ерғали 22 ұпай жинап, матчтың нәтижелі ойыншысы атанды. Қорытынды есеп 96-63. Жеңімпаз алаң қожайындары. Бізге бұл ойын аса қажет болды. Себебі біз Иранмен сәтсіз кездесу өткіздік. Егер бүгін жеңілсек, әрі қарай турнирді жалғастыра алмайтын едік. Бүгінгі жеңістің арқасында біз келесі кезеңге өттік. Иранмен болған ойыннан соң жігіттер бұл ойынға тыңғылықты дайындалды. Қарсылас та осал емес. Олардың мықтыларын тұстап ұстадық. Сондықтан барлығы біз үшін ойдағыдай аяқталды. Көп жаттығып, жетілдіруді талап ететін тұстарымыз да аз емес.
мәселен, допта алып жүру және өзара түсінісу. Қазақстан ұлттық құрамасы Д-тобындағы 4 ойынның 3-еуін жеңді. Осылайша 7 ұпайға қол жеткізген командамыз қараша айында өтетін іріктеу кезеңінің келесі раундына жолдама алды. Онда әр топтан үздік шыққан 3 құрама ойнайды. Ережеде солай көрсетілген. Наша сборная никогда так близко не была вообще к чемпионату мира. Біздің ұлттық құрамамыз әлем чемпионатына ешқашан бұлай жақындаған емес. Кез келген жарыс бұл ең алдымен шынығу, әрі психологиялық күрес. Халықаралық тәжірибе өзіңе деген сенімділікті арттырады. Жанкүйерлердің жеңіс күтетіні белгілі. Алайда халықаралық додаларға қатысудың өзі үлкен жеңіс. Это уверенность в себе, больше опыта международного дает. Іріктеу ойындарын сәтті өткізіп, әлем біріншілігіне жолдама аламыз деп үміттенемін. Осылайша біздің ұлттық құрама ғана емес, мемлекетімізде халықаралық деңгейге шығуға дайын екенін дәлелдеуді көздейміз. Яғни еліміздің саяси, экономикалық ғана емес, спорттық бағытта да дамуын паш еткіміз келеді. Народного уровня и не только в каких-то политических аспектах или экономических, а в спортивных тоже. Баскетболдан әлем чемпионаты келесі жылы Қытайда өтеді. Қазақстан ұлттық құрамасы осыған дейін әлем біріншіліктеріне шығып көрген емес. Біздің жігіттердің ең жоғарғы жетістігі 2002 жылы өткен Азия ойындарының қола жүлдесі. Бағдарламамызда әрі қарай Сидней олимпиадасының чемпионы Ольга Шишигина спорттық жолындағы жарқын жеңістері жайлы әңгімелейді. Саналы ғұмырының 20 жылын Ольга Шишигина спортқа арнады. Оның спорттық ғұмырында қуаныштың көз жасы да, сәтсіздікке душары болған сүреңсіз кезеңдерде аз болған жоқ. Қазір Ольга қазақ спортының аңызған емес, сондай-ақ билік өкілі. Бүгінде ол Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты. Сіздің әлі де физикалық жаттығулармен айналысатыныңыз көрініп тұр. Міндетті түрде. Спорт үнемі менімен бірге. Білесіз бе, кәсіби спортшы үшін бұл әдет қанға сіңіп кетеді. Уақыт болып жатса, фитнес залға барам. Сіздің спорттық жолыңыз жеңіске толы болды. 1994 жылғы Азия ойындарының алтыны, одан соң жазғы және қысқа әлем біріншіліктерінің жүлделері. Ал 1996 жылы сізді жоғалтып алдық. Кейіннен жарыстардан шеттетілгеніңіз анықталды. Сол кезде не болғанын айтып берсеңіз. Ну, на тот момент лучший результат сезона в мире. Ол кезде әлем бойынша маусымның ең үздік көрсеткіші менде болды. Бірде-бір жарыс жолында жеңілген жоқпын. Дәл сол кезде менің менеджерімнің жұбайы спортқа қайта оралды. Ол біраз уақытқа жарыстардан шеттетілген еді. Осылайша мен үлкен спорттан шеттетілдім. Бұл ол кезде сирек кездесетін құбылыс болатын, ал қазір жиілеп кетті. Осындай сәттерде кімнің дос, кімнің қас екенін білесің. Жалпы жақын адамдарыңды тани түсесің. Бұл маған жақсы сабақ болды. Будем говорить просто фон общения товарищей. Дайындығыңның ойдағыдай екенін түсіне отырып, 4 жылдықтың басты бәсекелерінен сырт қалу сізге қаншалықты ауыр тиді? Конечно, была очень большая обида и на себя, и... Әрине, өзіме де мені қорғап қала алмаған спорт агенттігіне де қатты ренжідім. Доказать, отвоевать, то есть на тот момент... Ол кезде бізде мықты спорт адвокаттар мен заңгерлер болған жоқ. Адвокатов, юристов, именно что касается спорта... Дегенмен сіз жаттығуды тоқтатқан жоқсыз, демек үлкен спортқа оралуды көздедіңіз ғой. Нет, я решила закончить спорт, но спасибо моим друзьям. Жоқ, мен ол кезде спорттан бір жола қол үземін деп шештім. Алайда достарым оған жол берген жоқ. Бір күні олар маған келді. Шай ішіп отырып, спортқа оралуымды өтінді. Мен бас тарттым. Алайда олар жаттығуларға көп уақытпен күш жұмсағанымды, спортшылар армандайтын биікке әлі көтерілмегенімді айтып, ақыры көндірді. Который каждый спортсмен мечтает. Бұл қай жылы еді? Бұл 1998 жыл болатын. Яғни осы жылы Азия ойындарымен қысқа әлем біріншілігі өткен еді. Мен оларда жеңіске жеттім. Әрі қарай 2000 жылы Сиднейде өнер көрсетіп, олимпиада ойындарының алтынына қол жеткіздіңіз. 32 жасыңызда. Мұның сыры неде?
Женгіл атлетикада спортшының сүйегі 18 жастан кейін қатаят. Бұл шығыттерде осы жастан кейін қалыптасады. 25-27 жаста физикалық дайындығы шарықтау шегіне жетеді. Ал арғарай оны қалай ұстап тұратыныңа байланысты. Женгіл атлетикада шектеу жоқ. 38-40 жастарында жарысқа қатысқандары аз емес. Сіз жарыс жолына шыққан сәт әлі есімде. Біз экранның бергі жағында отырып, сізге жанкүйерлік еттік. Ал сіз қандай күйде болдыңыз? Наверное, спасибо себе, своему труду. Ең алдымен өзіме, еңбегіме, қажыр қайратыма алғыс айтқым келді. Бұл ел үшін айтулы оқиға болды. Бізбен бірге бүкіл Қазақстан қуанды. Вся спортивная общественность, да не только спортивная общественность, весь Казахстан, конечно, ликовал вместе с нами. Одан кейін Астанаға, Ақордаға бардық. Сол кезде мемлекет басшысы бізге алғаш рет бірінші дәрежелі Барыс орденін табыстады. В Ақорду. Это впервые глава государства давал нам такие награды, Барыс первой степени. Үлкен спорттан қол үзген соң спортшылардың өзін жоғалтып алып жататынын білеміз. Сіз тіпті актриса болуға талпынып көрдіңіз. Хабар арнасында журналистің қызметін атқарды деп естідік. Спорттан кейінгі өміріңіз қалай өрбіді? Ну, это, наверное, бұл барлық спортшылардың бас ауруы. Яғни үлкен спорттан кеткен соң, күнделікті өмірде немен айналысуды анықтау. Спорттан қол үзген соң, спорттық бағдарлама әзірлеу жөнінде ұсыныс түсті. Атауы «Спорт әлемі». Мен онда үлкен спорттың көпшілік байқай бермейтін тұстарын көрсетуге тырыстым. Журналист болып қызмет еткен кезде не үйрендім деп айта аласыз? Научилась работать с камерой. Камерамен жұмыс істеуді және камераға сөйлеуді үйрендім. Говорить на камеру. Позже вы надели деловой костюм и стали депутатом. Кейіннен костюм киіп, мәжіліс депутат атандыңыз. Бұл қызметке қалай бой үйреттіңіз? В роли депутата. Должность, конечно, это все изменило в моей жизни. Я никогда не думала, что я... Бұл қызмет менің өмірімді күрт өзгертті. Мен саясатпен айналсам деп еш қашан ойлаған емеспін. Қазір әрине үйрендім деп айталам. Как только пришла в депутатство, был сразу закон о спорте. Конечно, опыта было еще мало, но все равно... Мен қалай депутат болдым, спорт туралы заң қабылданды. Біз қол жеткізген басты жетістік, паралимпиадашылар толыққанды атлет деп танылды. Паралимпийцы были такими же равноправными атлетами, как и наши сборные. Ел қатарлы зейнетақы алып, жарыстан жүлделі оралып жатса, оларға да пәтер берілуін қаладық. Награждение, призовые. И чтобы после Олимпиад азиатских игр давали квартиры. Нәтиже жоқ емес. Елімізде паралимпиада ойындарының чемпионы бар. Да, то есть вот как раз этот закон и позволил ей, что она премию она получила и получила квартиру. Но так как у нее... Дәл осы заң оған мемлекеттік сыйақымен пәтер алуға көмектесті. Ал меценаттар үй салып берді. Мүмкіндігі шектеулі жан үшін бұл өте маңызды. То есть для колясочницы это, наверное, самое главное. Мәжіліс депутаты ретінде Қазақстанда спорттың дамуына қаншалықты үлес қостыңыз? Ну, вот, как мы говорили, это, конечно, вот поправка в закон для паралимпийцев. Біріншіден, бұл біз айтқандай заңға енгізілген өзгерістерге қатысты. Сондай-ақ, федерацияларға көмек көрсеттік деп ойлаймын. Сейчас начали фоки вставить. Барлық аймақтарда әр аулада спорт алаңқайларын сала бастағанымызда маңызды. Бағдарлама толыққанды жұмыс істей бастады. Гимнастар жаттығатын залдың құрылысына қаражат бөлінді. Спорттық жолыңызға, саясаттағы қызметіңізге көңіліңіз тола ма? Нет, на судьбу я абсолютно не жалуюсь. Я, наверное...
Тағдырға еш уақыттан алған емеспін. Мен қалағанымның барлығына қол жеткіздім. Мен анамын, сүйікті жармын, олимпиада чемпионымын. Сондай-ақ қызметімде алға басып келеді. Ну и хороший карьерный рост. Бағдарламамызды әрі қарай жаттықтырушы Дмитрий Кикостың Астанадағы балалар хоккейінің дамуы жайлы пікірімен жалғастырамыз. Әділхан, аяғыңды бүкпе, төменірек отыр. Тағы да. Жарайсың. Ердәулет, аяғыңды бүкпе. От каждого родителя индивидуально зависит. Біз баланы 3-4 жасынан бастап қабылдаймыз. Ол енді ата-ананың шешіміне байланысты. Әр түрлі бала болады. Мәселен, кейбіреуі әлі кішкентай, яғни ойыншық ойнайтын жаста. Оларға ештеңе түсіндіре алмайсың. 4 жастан бастап күш түсірмей, жаттықтыруға болады. Бастысы, баланың өзіне ұнауы керек. Яғни, жаттығуға, өз қалауымен келуі қажет. Кейін есейген соң, жаттығуларды арттырамыз. Өзі де дайындық барысына араласып, барлығын біртіндеп түсіне бастайды. Жаттықтырушылар еліміздегі жастардың хоккейге деген әуестігінің артуын астаналық Барыс клубымен байланыстырады. Оның ойыншылары айдынға ендігіна бой үйреткен жас спортшылардың үлгі тұтар тұлғаларын айналды. Тума талантты тани білу, олардың жан-жақты дамуына жағдай жасау қиынның қиыны. Жаттықтырушылардың айтуынша, бұл істе оларға мұздағы шеберліктен бөлек педагогтық қасиет аса қажет. Бізде свои друзья, своя компания. А далее уже начинаем более серьезно. Олардың мұнда өз достары бар. Біртіндеп өз ортасы қалыптасады. Уақыт өте келе жаттығуларды қиындатамыз. Алғашқы жылдары тек сырғанауды үйретеміз. Содан кейін ойын таяғы, әрі қарай шайбамен жұмыс. Осылай жалғасып кете береді. Ну, скорее здесь нужно любить детей, во-первых, а во-вторых, быть для них не только. Әрине, жүйкеге айтарлықтай салмақ түседі. Бұл жерде баланы жақсы көру керек. Оларға тек жаттықтырушы ғана емес, сондай-ақ дос, әке тіпті ана болуға тырысамыз. Чтобы они приходили, любили вас, любили приходить. Баланың хоккеймен шұғылдану үшін арнайы спорттық амуниция керек. Ол ең алдымен коньки, ойын таяғы және қорғаныс киімдерінен тұрады. Олардың жалпы бағасы 100 000 теңгенің шамасында. Некоторые родители приходят, говорят, вот он лучше меня катает. Бізді кейде ата-аналар келіп, баланың қай бестікте ойнайтыны туралы ойларын айтады. Бірақ олар әлі 5-6 жаста ғана. Бұл кезеңде нақты ештеңе айта алмаймыз. Жастайынан сырғанауды тез меңгеріп, шайбаны жақсы ұстайтын ойыншылар уақыт өте келе көшбасшыға айналады. Хоккеймен айналысу ешқашанда кеш емес. Даже я бы сказал, никогда не поздно приводить на хоккей. Қазақстанда соңғы жылдары хоккейге қызығушылық артып келеді. Балаларын жаттығуға жетектеген ата-ананың саны жыл санап көбеюде. Дегенмен балалар хоккейінің дамуы жастар не болмаса ересектермен салыстырғанда әлдеқайда кенжелеп тұр. Бұл әсіресе өңірлерде айқын байқалады. Ал Астанада керісінше тіпті жеке мектептер пайда бола бастады. Тогда, когда мы занимались и в детстве катались на улицах, у нас не было таких центров хоккейных, ледовых, где мы могли бы. Бала кезімізде сырғанауды далада үйренетінбіз. Жылы 12 ай жаттығатын арнайы орталықтар болған жоқ. Әрине, қазіргі жағдай бұрынғымен салыстыруға келмей. Ілгерілеу бар, бізде өз үлесімізді қоссақ дейміз. Детские команды все. Как у нас раньше всегда было, только государственная школа, все по ум принципу идет. Осыдан біраз жыл бұрын ұлттық құрамаға да, жастар құрамасына да ойыншылар көбіне Өскеменнен шақыртылатын. Қазір олардың қатарына өзге өңірлердің спортшылары да қосылды. Біздің кезімізде тек мемлекеттік мектеп қана болды. Работать те навыки, которые на льду, собственно, не получится отработать. Дәстүр бойынша бағдарламаны апта видеосы айдары қорытындылайды. Бүгін редакция жұмының таңдауы әлемдегі талантты фристайлшылардың бірі Товеге түсті. Ол түсірген бейнебаян шаңғышының бір күнін баяндайды. Тамашалаңыздар.